Құрметті студенттер, бүгінгі қарастыратын тақырыбымыз ұйымдардағы билік және саясат. Дәрісімізді 5 минуттық креативтен бастаймыз. Билік деген сөзді естігенде есіңізге не келеді? Қандай билік түрлерін білесіз? Ұйым саясаты дегенді қалай түсінесіз? Осы сұрақтарға жауап беріп көреміз. Сонымен билік дегеніміз не? Билік А және оның қалауына сәйкес әрекет ету үшін әнің мінез-құлқына ықпал ету қабілеті. Билік термині тәуелділік терминімен бірге жүреді. Өйткені кез келген билік тәуелділікті толдырады. Сонда тәуелділік дегеніміз не екен? Тәуелділік дегеніміз А. Әге қажет нәрсеге иелік еткенде туындайтын Ә мен А-ның қарым-қатынасы. Ұйымдық мінез-құлықта биліктің екі түрін белгілейді. Біріншісі ресми билік. Ресми билік үш түрге бөлінеді. Мәжбүрлеуші билік, ынталандырушы билік және заңды билік. Атай тұрғанда мәжбүрлеуші билік бұл мәжбүрлеуден туған. Мысалы, билік деген кезде біз әрине билік терминін жетекші терминімен пара-пар келтіреміз. Өйткені ұйымдық мінез-құлықты алатын болсақ, ұйымдық мінез-құлық пәнінде билікті жүргізетін, ресми билікті жүргізетін бұл жетекші басшы. Сондықтан да егер де басшы өзіне бағынысты қызметкерді мәжбүрлейтін болса, оны лауазым бойынша көтермейтін болса, керісінше биік лауазымнан төмен лауазымға түсіріп тастайтын болса, жұмыстан шығарып тастайтын болса, ақысын дұрыс төлемейтін болса, бұл мәжбүрлеуші билікті көрсетеді. Екінші ынталандырушы билік, керісінше қазіргі заманауи басшыларға, жетекшілерге тән ынталандырушы билік. Ынталандырушы билікте небір түрлі үстемақылар, қосымша жалақылар, бонустар арқылы, қызметкерлерді марапаттау арқылы оларды ынталандырып билік жүргізу түрі. Үшіншісі бұл ат айтып тұрғандай заңды билік. Заңды билік адам ұйымның ресми иерархиясындағы позициясы нәтижесінде қол жеткізетін билік. Мысалы, егерде мектеп директорларын алатын болсақ, ол ұстаздарға қарағанда өзі заңды түрде билік жүргізеді, өйткені иерархия бойынша ол басшы. Немесе әкімді алатын болсақ, мысалы, облыс әкімі, бұл облыстағы барлық атқарушы билікке қарағанда иерархиясы бойынша биік иерархияда тұр және ол заңды билік жүргізеді. Сол сияқты жеке билік. Жеке биліктің өзін екіге бөледі: білгір билік және референт билік. Білгір билік бұл егерде сіз өзіңіздің біліміңізбен, белгілі бір дағдыларыңызбен ерекшеленіп, басқа адамдардан үстем болатын болсаңыз, бұл білгір билік деп аталады. Мысалы, арнайы бір дағдылары мен білімдері бар азаматтар. Егерде біз ауырып, мысалы, ауруханаға баратын болсақ, әрине дәрігер бұл жерде білгір билікке ие. Өйткені ол өз ісінің маманы, біз ол кісінің айтқанын барлығын жасайтын боламыз. Сол сияқты референт билік. Екінші түрі бұл референт билік. Референт билік біздің өзіміздің ұнататын, өзіміздің сүйетін, немесе өзіміздің бір пір тұтатын, жеке қасиеттерін ұнататын адамдарымыздың бізге қарағанда билікке ие болуы. Мысалы, біз егерде бір жұлдыздарды алатын болсақ та, бұлар өздері біз оларды ұнатып, олардың өнеріне табынып тұрғандықтан олар референт билікке біздің алдымызда ие. Енді осы әр билікті жүргізудің өзінің тактикалары бар. Ұйымдық мінез-құлықта 9 билік тактикаларын бөледі. Тоқталайық әрқайсына. Мысалы, біріншісі бұл заңдылық билік тактикалары. Әрине, заңға сүйеніп билік жүргізу. Осы заңда мынау жазылған, заңдық иерархияға байланысты билік жүру заңдылық. Рационал иландыру билік тактикаларын біз көптеген мекемелерде көреміз. Бұл рационалды түрде түсіндіре отырып, жұмыстың ұйымның миссиясын, мақсат міндеттерін түсіндіре отырып, жұмылдыру, нәтижеге жұмылдыратын рационал иландыру билік тактикалары. Шабыттандыра үндеу тактикалары. Шабыттандыру адамдарды миссиясын түсіндіре отыру арқылы жұмысқа ұйымдастыру, жұмысты ұйымдастыру. Кеңесу тактикасы. Кеңесу арқылы, шешімді бірге қабылдау арқылы жүргізетін билік тактикасы. Жеке үндеу бұл жетекшінің, басшының өзінің бір достық қарым-қатынасын, өзінің харизмасын қолданатын жеке қасиеттерін пайдалана отырып жүргізетін билік тактикасы. Жағыну билік тактикасы бұл өзі ат айтып тұрғандай, өзін жақсы жағынан көрсету арқылы жүргізетін билік тактикалар. Қысым,
бұл авторитарлық әдіс тәсілмен жүргізетін, стильде жүргізетін қысым тактикасы, қысым көрсету арқылы, мәжбүрлеу арқылы жүргізетін билік тактикалары. Коалиция бұл басқа бір күштердің көмегімен бірлесіп жүргізілетін билік тактикасы, және айырбас билік тактикасы, мысалы, ол мысалға бір нені келтіруге болады. Егер де сіз мына көлемдегі жұмысты жасайтын болсаңыз, сізге мындай үстемақы жасалады. Немесе біздер айтамыз, мысалы, мына жұмысты, белгілі бір жұмысты атқарған үшін осындай пайызда сіз жалақы аласыз деп, осындай келісім шартпен жасалатын билік тактикасын атайды. Сонымен біз 9 билік тактикасын қарастырдық. Әрине, бір жерде саясат билік әрекеті деп қарайтын болсақ, саясат бұл билік жүргізу саясаты, әр мекеменің, әр ұйымның өзінің саясаты болады. Бұл саясатта бірнеше түрлерге бөлінеді. Қалай ықпал жасау арқылы мен ұйымды белгілі бір мақсаттарға жетелеймін, белгілі бір нәтижелерге итермелеймін. Бұл ұйымдық саясат. Саяси мінез-құлықтың алғышарттары мен нәтижелеріне келетін болсақ, әрине, саяси мінез-құлықты қалыптастыруға жеке және ұйымдық факторлар әсер етеді. Жеке факторларға келетін болсақ, бұл өзін жіті қадағалау, ішкі бақылау тетігі болу керек әр адамның өзінің жеке. Ұйымдық инвестиция, саналы жұмыс баламалары, табысты күту сияқты жеке факторлар саяси мінез-құлықты қалыптастырудың алғышарттары болып есептеледі. Енді ұйымдық факторларға не жатады? Ресурстарды қайта бөлу, қызметте көтерілу мүмкіндіктері, бұларда саяси мінез-құлықтың алғышарттары, сенімнің төмендігі, рөлдің екіұдайлығы, өнімділікті бағалаудың түсініксіз жүйесі, жеңілуге негізделген сыйақы бөлу іс-әрекеттері, демократиялық шешім қабылдау, жоғары өнімділікке мәжбүрлеу, өз мүддесін көздеген аға менеджерлер сияқты саяси мінез-құлықтың алғышарттары бар. Әрине, егер де біз саяси мінез-құлықтың нәтижелеріне келетін болсақ, ұнамды нәтижелеріне бұлар марапат, жазалаудың алдын алу ұнамды нәтижелерге жатады. Енді әрине, әр мекемеде өзінің бір саясатын жетекші жүргізе бастаған кезде, өз билігін жасаған кезде қорғаныс мінез-құлқы пайда болады, бағынысты қызметкерлерде де, кез келген қызметкерде пайда болады. Мұнда мысалы, егер де біз жаңа бір саясатты ұсынатын болсақ мекемеде, әр адам өзі бір осындай бір жүйеден өзгерістен өтеді. Кез келген адам жаңалықты бірінші қорғаныс пайда болады, мінез-құлық іс-әрекеттен қаша бастайды, кінәні сырттан іздейді, өзіне сенімсіздік пайда болады, өзгерістерден қаша бастайды. Содан кейін барып, олар өзгерісті зерттейді, өзгерістерді зерттеп, өзгеріске дайындық фазасы туады. Сондықтан да қорғаныс мінез-құлқы осындай бір қисық сызық бойынша кез келген адамның бойында, кез келген мекемеде жүретін көрсетеді. Әсер менеджментіне келетін болсақ, кез келген адам өзіне қандай басқа өзгелер мені қалай бағалайды, осыны бақылауға ұмтылатын процесс бір әсер менеджменті. Әсер менеджментінде бірнеше тәсілдерін қарастыруға болады. Адамдар өздерін өзгелер қалай бағалайтынын бақылау үшін небір түрлі әдіс тәсілдерді қолданады. Олардың біреуі бірегейлік, мысалы, кез келген жерде мен де сіз сияқтымын, мен де сізбен біргемін деген ниетті білдіретін іс-қимылдар бірегейлік әсер менеджментінің тәсілдеріне жатады. Ізгі ниет білдіру, мысалы, егер де сатушы өзінің клиентіне көптеп одан сатып алатын клиентке мынандай ізгі ниет ретінде бір сыйлықтар жасауы. Мысалы, ізгі ниет әсер менеджментінің тәсілінің біреуі, мен бір билет алып едім театрға, бірақ өзім бара алмаймын, бірақ сіз осы билетті мен сізге бергім келіп тұр, өйткені сіз менің алғысым деп біліңіз, сіз әр уақытта менен тауар алып жүргеніңізге білдіретін алғысым ретінде қабылдаңыз деген сияқты, осындай ізгі ниет білдіре отырып, әсер ету арқылы өзінің клиентін басқарады. Сол сияқты тәсілдердің біреуі дабыра қылу, асыра айту, өтірік айту, немесе асыра мақтау тәсілдері, ақталу тәсілі,
ақтала отырып мен әрине бұлай жасағым келмеп еді, бірақтан бұл жұмыс нәтижесі осындай болды деген сияқты. Кешірім сұрау, өзін кішірейту арқылы әсер ету, өзін көрсету, жағымпаздану, риашылдық білдіру деген сияқты тәсілдерді қолдана отырып, екінші бір адамға әсер ету, келесі адамды басқару тактикалары, тәсілдері бар. Мына осындай тәсілдерді қолдана отырып, мекемеде өзінің билігін жүргізіп, саясатын жүргізу арқылы мекеменің жұмысын нәтижелі етуге болатын тәсілдер мен әдіс тәсілдерге біздер практикалық жұмыстар арқылы одан әрі көз жеткізетін боламыз. Тыңдағандарыңызға рахмет.